Бүгін таңертең Орал қаласының іргесінде қолдан құрастырылған ұшу аппараты құлады. 70 жастағы ұшқыш ауыр жарақаттан оқиға орнында көз жұмды. Полицияның мәліметінше құрылғы 500 метр жердегі саяжайдан ұшқан, бірақ биікке көтеріле беріп кері құлдилаған. Көршілері қаза тапқан қарияның бұрын әскери ұшқыш болғанын айтады. Аппаратты ол 10 жылға жуық құрастырған, алайда тиісті органдарға құрылғыны тіркемеген және ұшу қонуға рұқсаты болмаған. Серийный жаңағы модельдерге жатпайды, ол қолынан өзі істелген барлығы, қолынан құрастырылған болғандықтан оның ешқандай жаңағы модельге бір нені бір кісілік жаңағы шу аппараты. Қазіргі таңда оның мощностін, несін бәрін қазір зерттеп қарайды, неден болған апатты.